Ғайбат мәселесі. Мысалы, мынандай бір жағдай болады, байқалмайды деп жатырмын ғой мен. Сіз жұмыстан келе қалдыңыз. Әйеліңізде манты пісірген дастарханды қойып жатыр. Бір хабарды естігенсіздер. Аналардың істеген ұят қой енді, ұят масқара халық. Иман жоқ па, не нәрсе өзі. Бұл екеуіне не 10 жылдан кейін, не 5 жылдан кейін тура сондай бір сынақ келеді. Адам ойламайды. Манты жеп атып, альхамдулилля, бисмиллямен басқа одан құтыла алмаймыз біз. Мәселе мына жақта отыр проблема, мына жақта отыр. Сондықтан атаға не дейді? Өздеріңді ақтамаңдар, қараңдаршы. Немен аяқтайды? Хуа а'ламу биман иттақа. Кімнің тақуа екенін мен білем ғой дейді. Неменесіне ақтай бересіңдер дейді өздеріңді. Мен білем дейді кімнің шын мәнінде абайлап қорқып жүргенін. Неменеге өздеріңді көрсете бересіңдер үйтіп. Жаңағы сөздер, ана жерде шынында ешқандай күнә болып отқан жоқ сияқты асылы. Ұят, анау, ұят. Қараңыз қандай мәселе. Біреу, мысалы жаңағы Абу Бакр радиаллаху анхудың өзіне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи қасында отырған кезде бір кісі келіп Абу Бакрге килігеді. Абу Бакр отырды, ол кісі тұрады, Абу Бакрдың алдына отырып тисе береді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи жымиып отырады. Жымиып отқан Абу Бакрдың қасындағы періштені көріп тұр ол кісі. Періште жауап беріп жатыр екен ана кісіге. Абу Бакрдың орнына жауап беріп жатыр ғой. Асылы сол әдемі нәрсе. Өйткені атаға жіберіп қойған да. Абу Бакр үндемей отыру керек. Содан бір-екі сөзі қозғап жібереді енді қатты. Бізде бір қоғамда сөз бар ғой, дастал деген. Жеттің дегендей мәселе. Содан жаңағы сөз қайтарып жібереді ғой Абу Бакр оған. Бір-екі ауыз сөзіне жауап қайтарып жіберген еді. Пайғамбар ашуланып тұрып кетеді. Қараңыздар қандай мәселе. Сосын артынан жүгіріп, Аллахтың елшісі, мен бір нәрсені дұрыс істемедім ба? Көрдіңіз ғой, сіздің көзіңізше маған тисе берді. Тек бір-екі сөзіне жауап қайтарғаным ғой деп. Сіз ашуланып тұрып кеттіңіз, мен қорқып кеттім депті. Жана дейді, иннаху кана маака малакун ярудду анка. Жана сөзсіз сенің қасында бір періште отыр еді дейді. Сенің орныңа жауапты сол беріп жатқан дейді. Өтірік айтпа деп. Түсінсіз бе? Ақашан сен жауап бердің, уақуа шайтаны. Сен жауап берген кезде шайтан келді дейді. Шайтан өзінің келетін уақытын күтіп тұрады. Келе қалды да, фәлә акуну дейді, ақуда мағаш шайтаны. Мен ешқашан шайтанмен бірге отырмаймын дейді. Көрді қандай мәселе? Соқтан осы мәселеде дұрыс түсінейік. Кейде біз осы шайтанмен бірге отырмау дегенде біз мынандай бір мәселеде ғана түсінеміз. Кейбір амалдар бар. Қаныңызға сіңбеген амалыңыз жаңағындай көп кездеспейді. Бір әйтеуір бір жиркендіңіз. Мысалы бір жерде бір әріптестері шақырады, не шақырады, анау бір әріптестеріңіз бір келсеңізші бізге, бір келіп әңгімеңізді айтып берсеңізші сіз. Осындай деп. Жаңағыда арақ ішіп қоюы мүмкін, пиво ішіп қоюы мүмкін мысалы. Сосын сіз айтасыз, арақ ішетін жер, шайтан отыратын жерге мен бармаймын дейміз. Мысалы, жақсы бұл. Бірақ енді қараңыз. Үйге келесіз. Біреудің сыртынан ғайбат айтып жатқан кезде кіммен отырсыз? Көрдіңіз? Просто анау нәрсемен біз ақталамыз. Көрдіңіз бе? Оны ешбір мұсылман ол жаққа барғысы келмейді асылы. Бірақ үйге келіп ғайбатты жіберген кезде, сен кіммен отырсың ғайбат жіберіп жатқан кезде? Ғайбатты Алла Тағала харам қылды ғой. Біреудің сыртынан сөйлеу, біреуге күлу, біреуді мазақтау. Мысалы футбол ойнап жүресіз, доп теуіп қаласыз, байқамай біреудің бетіне тиеді, мысалы. Сосын күлуден сақтаныз сол жерде. Ха деп күлсеңіз, сіз мен жақсымын деген сөз ол. Жүгіріп барып, бауырым кешірші, байқамай теуіп қалдым дегендей мәселе. Көрдіңіз бе қандай мәселе да? Ақталу деген мәселеден құрметті жамағат сақтанайық біз. Көрдіңіз қандай мәселе. Осы нәрсені терең түсінген сахабалар, Абу Хурайра мен Абу Саид аль-Худри айтады ғой. Бірде біз пайғамбар саллаллаху алейхи қасында отырдық та, ол кісі бізге құтпа айтты дейді. Құтпа айтып, құтпаны бастады дейді. Жаңағы құтпада айтты дейді. Уәлләзи нәфси биядихи. Жанымның иесі Алламен ант етемін. Жанымның иесі Алламен ант етемін. Жанымның иесі Алламен ант етемін дейді. Бір кезде басын төмен қаратты дейді. Абу Хурайра айтып жатыр, Абу Саид аль-Худри екеуі. Басын төмен қаратқан кезде қорқып кеттік дейді. Енді дәл сол сәтке дейін бірде-бір салиқалы амалымыз жоқ дейді. Ол басты да ештеңеден жүтті. Қазір бір қиын нәрсе айтатын шығар бізге. Содан дейді бәріміз пайғамбарымыз басын түсіргеннен кейін біз де бастарымызды түсірдік те
Біздің ішімізде сол сәтте жыламаған адам қалмады дейді. Ант етті ғой деп, қазір бір нәрсені айтады ғой деп. Бір кезде басын көтеріп жымиды дейді. Жаңағы аралықты қараңыз, пайғамбарымыз не үшін істеп отыр? Алла тағаланың қалауымен. Анау аралықта есеп кетті бүкіл мұсылманның жүрегінде. Сөз бе, өзін түкке татымайтын түрде көрді. Көзге жақсы келді. Түкке татымайтын. Содан кейін барып пайғамбарымыз басын көтерді де жымиды. Сол күлген кездегі күлкісін айтады, жаңа Абу Хурайра айтады ғой. Бүкіл дүниеден артық болды дейді ана күлкі біз үшін дейді. Көрсек, бүкіл дүниеден артық болды дейді. Міне, сондықтан бір-бірлерімізге көп тиісе бермеу үшін пайғамбарымыз салам айтады. Мә мин абдин, қандай да бір құл болсын дейді. Юсолли ас-салаватил хамс. 5 уақыт намазын оқып жүрме. Қараңыздар. Ва ясуму рамадан, Рамазан оразасын ұстап жүрме. Қараңыздар. Ва юхриджу зака, зекетін шығарып жүрме. Осы мәселеде. Ва яштанибул кабайра. Сосын жаңа үлкен 7 аль-кабайра сабаға, өткенде айтылған 7 үлкен күнә еді ғой. Сол 7 үлкен күнәдан аулақ болса, қараңыздар қандай. Илля футиха лаху абуабул жанна. Оған бүкіл жәннаттың есіктері ашылады дейді. Қараңыздар қандай мәселе. Уақила удхул би салам. Міне, сәлеммен кіре қойшы депті. Көрсіз қандай бай. Соқтан ешбір мұсылманға ешқашан сыртынан есеп бермеңіз. Өзіңізді өзіңіз есептеу ең маңызды нәрсе. Омар радиаллаху анху айтады: "Хасибу анфусакум қобла ан тухасабу." Сендерге есеп жасалмай тұрып, бүгін өздеріңді есептеп алыңдар дейді. Ең жақсы нәрсе, қараңыз. Үйге келдіңіз мысалы. Үйге келдіңіз, кеш келдіңіз, бүкіл шай іштіңіз, кеш. Проблема жоқ ода. Егер де жатайын деп жатқан кезде төсегіңізді салдыңыз да, төсекке деген махаббаттан, ұйқыға деген махаббаттан, Раббыңа деген махаббатты сол жерде жоғары шығарып, сол жерде бір 2 ракағат намаз оқып, Раббым, кешірім сұраймын сенен деп, сосын барып ұйықтасаңыз. Міне, Алла тағала сізді ешқашан жаңағындай мақтана беретін, ақтала беретін жағдайлардан сақтайды сол нәрсе арқылы. Қандай мәселе. Өзіңізді сол жерде жөндеңіз, жатар алдында. Қай бетіммен ұйықтаймын деген сөзді өзіңізге қосыңыз. Шаман келгенше өзіңіз жылатыңдар дейді да, мысалы. Пайғамбарымыз жылатыңдар өздерің сондай сәтте. Ешкім көрінбейді, бәрі ұйықтап жатыр. Раббыңа деген ықыласыңды аш, күнәларыңды ақтар. Көрдіңіз ба? Өйткені біз қанша өзімізді мақтайық, қанша өзімізді ақтайық, бәрібір біздің кітабымызда тұр біздің резюмеміз ертең. Соны береді, Алла қолға ұстатады. Ол біздің кітабымыз, ол біздің тарихымыз ол. Оның ішінде история болезнімізге дейін бар. Сөз ба? Ауырған, күнәлармен ауырған, неше түрлі жаман қасиеттермен, жаман мінездермен ауырған. Ол біздікі ол. Алла тағала оны жоқтан жасамайды. Ол біздің қолмен жасалған нәрсе. Сол нәрсе әппақ болу үшін жаңағы әрбір түнде міндетті түрде өзіңізден есеп алыңыз. Тақуалықты орында ұстау үшін, мысалмен келтірейін, сол нәрсемен аяқтайын. Мынандай 3 кольцоны қойсақ біз, шынжыр. Мына жерде тағы 3-шісі. Түсіндіңіз ба? Егер ортасындағы кетіп қалса не болады? Екеуі ажырайды. Қараңыздар, Алла тағала Құранда қалай айтады бізге? Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Я айюхаллазина аману. Ей иман келтіргендер, иттақулла. Біріншісін ерді. Сосын айтады: уәл танзур нафсун ма қаддамат лиғад. Ертеңге не жібергеніне әрбір жан қарасын дейді. Есеп. Көрдіңіз бе? 3-ші кольцоны. Уаттақулла қайтадан. Және Алладан қорқыңдар. Көрдіңіз бе? Егер де ортадағы есеп сіздің өміріңізден ешқашан кетпесе, тақуалық тұрақтылық сақтап береді Алла тағала. Көрдіңіз бе? Осы нәрсе. Неғұрлым өзіңізді есептейсіз? Айтайын. Ешкім біреуді жамандаудан қаласыз. Ешкім жамандай емес. Біреу пәленше істеп қойып тұрған кезде басыңызды төмен түсіріп отырасыз бүйтіп өзіңізді. Алла, менің кешірші, мен де сондай істеп қойып едім ғой деп. Кешір, сен ақталатын нәрсе жоқ. Түсінесіз ба? Әрдайым біреудің күнәсін естідіңіз бе, бірден Раббым оны да кешір, мені де кешір. Осыздық аузыңыздан түспесін. Бір жамандық біреу істеп қойып, Раббым оны да кешір, мені де кешір. Раббым бәрімізді кешір. Раббым бәрімізді жасыр. Міне. Осы нәрсемен біз иншалла жаңағы амандыққа біраз жақындаймыз да, Алла тағала қаласа. Сол, міне осы иншалла фәлә тузаку анфусакум, өздеріңді ешқашан ақтамаңдар, мақтамаңдар, жаңағы күнәсіз жазықпызсыз деп айтпаңдар. Шын мәнінде Аллах тағала жақсырақ біледі кімнің тақуа екендігін дейді. Осы тақуалықты Алла тағала баршамызға нәсіп етсін.